Қош келдіңіздер менің каналыма. Бүгін сіздермен мынадай әдемі барқыт матадан жасалған жилетка тігетін боламыз бірігіп. Алдымен осындай қызыл түсті барқыт матасын аламыз. Өте қанық, әдемі түсті, өте қалың емес, тықыр жилеткеге ыңғайлы мата. Осыны біріншіден мата, екінші өлшегіш және қайшыны қолданатын боламыз. Алдымен біз жилеткінің артқы үлгісін аламыз. Сіздерге дайындап қойдым. Артқы үлгісі жилеткінің. Алдымен біз төс жағын өлшейтін боламыз. Төс жағымыз 54 см, белі 44 см және тура ортасы 42 см. Жан жағындағы 40 см-ден болды. Және екі иығы 15, ортасы 12 см болып келіп жатыр. Сонда барлығы 42 см. Артқы үлгісін көрсеттім. Енді алдыңғы үлгісі жилеткінің. Ол екі жаққа бөлініп, ортасы ашылатын болады. Бұл жерде алдыңғы жилеткінің үлгісінің өзгешелігі шет-шетіне жаңағы ортасына кішкене үлгіні қиып, төске ыңғайландырып қиып алатын боламыз. Және үшіншісі жилеткінің желпетек етегі болады. Бұндайдан екі рет қиып алатын боламыз. Мінекей біз осы матаны алып, енді осы үлгіге қарап қиып алатын боламыз. Мен сіздерге сызып әуре болмай, осы үлгімен тез көрсеткелі жатқан жайым бар. Мінекей біздің жилеткіміздің артқы үлгісі дайын болды. Ортасына шатасып кетпес үшін қайшымен кішкене қырқып аламыз. Енді екі жағын қараңыздар, бәрін біріктіріп аламыз бірдей қылып. Мен бұл жилеткіні бірінші рет тіккелі жатырмын. Сондықтан мұқият қарап отырыңыздар. Менің кішкене қателіктерімде болуы мүмкін. Енді бұның ортасын кішкене артын мынадай үлгімен тігіп тастайтын боламыз. Мінекей алдыңғы үлгісі, қараңыздар. Алдыңғы үлгісінде алды ашық және мен бауырыма кішкене сызып қойдым. Сонда сіздерге төс жағы мен асты жағы біріксе, кішкене адамның манекенге қойған сияқты адамға ыңғайланып, ұқыпты болып келіп тұрады. Енді бізге жилеткінің желпетегін, етегін жасайтын боламыз. Бұндай үлгіден екі рет қосатын боламыз. Кейбір жилеткілерде біреуден, мен енді осы жолы жилеткілерді қарап жүрмін. Маған біреулі емес, екеу істеп қойсақ қалай қарайды екен деп, өзім осы екі үлгіні қосқалы жатырмын. Мінекей біздің етегіміз дайын болды, желпетек. Енді осының ортасын, жилеткінің ортасын ашу үшін тікей емес, кішкене дөңгелек қып, сұлы қып аламыз. Сонда бұл қазіргі қазақша жилеткін, этно жилеткі десе де болады. Мінекей біздің желпетек етегіміз дайын болды. Осыдан екі рет жасаймыз. Енді бізге осы жилеткінің бір-біріне біріктіріп тігіп шығатын боламыз машинамен. Сіздерге тез-тез түсінікті болу үшін көп уақытты алмай тез-тез көрсетіп жатқан жайым бар. Мінекей екі жағын және де екі иығын машинаман тігіп шығамыз. Мінекей біздікі дайын болды.
Енді астындағы етегін тігеміз. Осыны айландырып тігіп шығамыз. Сіздерге енді уақыт алмас үшін мінекей дайын біздікі. Енді екінші етегінде тура сөйтіп тігеміз. Енді сіздерге ұнап жатса лайк басып кетіңіздер. Енді бізге осы жилеттің ішкі үлгісі керек, ішкі матасы. Мінекей біздің жилеткіміз дайын болды. Енді сіздер өздеріңіз ұнаған сыртқы қазақи оюларды жабыстырып қойсаңыздар болады, ыстық клеймен. Болмаса қолдарыңызбен тіксеңіздер де болады. Ұнап жатса лайк басып кетіңіздер.